Хабарымызды жалғастырамыз. Түрмеден шыға салып, ескі әдетіне қайта басқан. Петропавлда көліктерден бағалы бұйымдарды ұрлады деген күдікпен Қызылжар ауданының 26 жастағы тұрғын ұсталды. Ол түн ортасында машинаның есігін қайшымен ашып, ішінен бейне тіркегіш, ұялы телефон сынды заттарды жымқырып отырған. Толығырақ келесі бейне материалды. Магнитофон, бейнетіркегіш, ұялы телефон, ақша. Ұры автокөлік салонына қолға түскен заттарды талғамай өптеп кетіп отырған. Ол түн ортасында ешкінге көрінбей ұрланып жүрген. Женгіл көліктерге еш жақын келтірмей, құлыпты асқан шеберлікпен ашыпты. Осылайша пысықай біраз қалалықтың жеке мүлкіне қол сұққан. В ходе оперативно-розыскных мероприятий подозреваемый. Жедел іздестіру шаралары кезінде автокөліктердегі ұрлыққа қатысы бар деген күдікпен бір адам ұсталды. Ол Қызылжар ауданының 26 жастағы тұрғыны. Осыған ұқсас қылмыс үшін сотталып, түрмеде болған. Биыл қаңтар айында бостандыққа шығып, ескі әдетіне қайта басып отыр. Жауап алу барысында күдікті машинаның есіктерін қайшының көмегімен ашқанын айтты. Кейін белгілі болғандай, көбінесі ескі неміс көліктерінің салонындағы заттар жоғалған. Күдікті әр қылмысында киім-кешектерін ауыстырып отырыпты. Взял ножницы, пошел в Черемушки, в первый двор зашел, посмотрел, стоит машина Audi, вскрыл. Правда, там ничего не было в ней. Ну и дальше пошел. Ну, вскрывал до тех пор, пока что-нибудь там не нашлось. Аталған факты бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Күдіктінің қылмысы дәлелденсе, ол 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Берік Қасен, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.